Юнисеф Медикал Центр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі уақыт өткен сайын қанатын кенге жайып өркендеп келеді. Орталықтағы жағымды жаңалық жақын арада компания басшысы Нұрғазы Сәтбаевтың бастамасымен хирургиялық ота жасау бөлімшесін іске қосу жоспарланып отыр. Жылдың жетістігі болып саналатын тың істер ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына тамаша тарту болғалы тұр. Юнисеф медициналық орталығының ашылғанына көп уақыт бола қоймаса да, ауыз толтырып айтуға тұрарлық жетістіктері бар. Емдеу мекемесінде 11 мыңнан астам адам тіркелген. Денсаулық сақтау нысаны халықаралық талаптарға сай, соңғы үлгідегі медициналық құрылғылармен жабдықталған. Тек қана сапалық ем-дом шараларын атқаруды мақсат тұтқан орталықта хирургиялық ота жасау бөлімшесін ашу жоспарда. Қазіргі таңда екі бөлімде де соңғы үлгідегі медициналық құрал жабдықтар орнатылып, құжаттары ретке келтірілуде. Бірінші бөлімде Карл Шторстың енді видеохирургия деген аппараты урогинекология мен жаңа общий хирургияға көмек көрсететін жағдайлар туғызған. Екінші біздің операционный блогымыз ол ангиографиялық мына Siemens компанияның Artis Q деген аппараты алынып енгізіліп жатыр. Тағда біздің значит келесі біздің бөліміз 4 төсекке арналған палата интенсивной терапии деп айтылады. Осы наркоздан адамдарды жағдайдан шығаруға бүткіл медоборудованиемен қамтылып алды. Орталықтың 8 бөлімшесінде 256 маман науқастарға қызмет көрсетсе, оның 78-і жоғары білімді тәжірибелі мамандар. Көпсалалы емхананың ерекшелігі халықаралық стандарттарға сай технологиямен қамтылуы. Мәселен, еліміз бойынша жалғыз арнайы маммографиялық өзек қондырғысы осында орнатылған. Бұл қазіргі уақытта нәзік жандыларда көп кездесетін сүт безі қатерлі ісігін ерте анықтауға арналған жабдық. Сәулелік диагностика компьютер томографпен, магнитті резонансты томограф және сандық рентген қондырғысы жоғарыда айтылған сөзімізге тұздық бола алады. Іске қосуға дайын тұрған жаңа бөлімшеге де Siemens компаниясының құрал жабдықтары орнатылған. Компания Siemens здравоохранения. Siemens Қазақстан денсаулық сақтау серіктестігі Юнисеф медициналық орталығына бұл кезекті қолдауы. Соңғы жылдары тығыз байланыс орнатып, емханаға соңғы үлгідегі аппараттарды орнатуды іске асырып келеміз. Хирургиялық блокқа да соңғы үлгідегі құрылғыларды біздің мамандар құрастырып орнатты. Жақын арада іске қосу жоспарда. Жаңа аппараттар дәрігерлерге эндовоскулярлық әдіспен хирургиялық ота жасауға зор мүмкіндік бермек. Бөлімшеге орнатылған құрылғылармен қоса бөлме жабдықтарына соңғы үлгідегі материалдар пайдаланылған. Бұл қазіргі таңда өркениетті елдерде қолданылып жүрген таза бөлме жобасы арқылы жүзеге асып отыр. Операционных установленных. Юнисеф компаниясы басшылығының шешімімен әр бөлмеге заманауи материалдар пайдаланылды. Бұл материалдар экологиялық таза, денсаулыққа кері әсер бермейтін таза өнімдер. Таза бөлме жобасымен жабдықталған ота жасау орнын өзге әріптестерге үлгі тұтуға әбден болады. Көпсалалы емхана басшылығы заман ағымымен бірге тоғысып, ақ желеңділердің білім біліктілігін жетілдіруді жоспарлы жүргізуде. Бұған дейін облыс тұрғындары ем алу үшін көршілердің емханаларына жиі жүгінсе, орталықтағы сапалы медициналық көмек жергілікті халыққа қолжетімді бола бастағаны қуантады. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.